Тәуелсіз Қазақстанның әскери теңіз күштері қашан қалыптасты? Кемешілердің мойнына қандай жүк артылған? Нендей жетістіктермен мақтан алады? Теңізшілердің әлеуметтік жағдайына қаншалықты көңіл бөлінген? Дәл қазір айтамыз. Қазақстанда әскери теңіз күштері құрылғалы 23 жылдың жүзі болды. Алдымен 1993 жылдың 2 сәуірінде жаңа әскери құрылым жасақтау жөніндегі елбасының жарлығы шықты. Одан кейін бұл әскер Ұлттық қауіпсіздік комитетінің қарамағына ауысты. Сөйтіп 2003 жылғы 7 мамырдағы тағы бір жарлыққа сәйкес әскери теңіз күштері Қазақстан Республикасы қарулы күштерінің дербес түрі ретінде қайта құрылды. Мұндағы негізгі мақсат теңіз акваториясында жауынгерлік міндеттерді атқару. Қарт Каспийдің бізге тиесілі секторындағы экономикалық аймақты күзету. Корабли выполняют главную задачу. Это кемелердің негізгі міндеті Қазақстанның аумақтық тұтастығын қорғау. Оған қоса қосымша тапсырмалар беріліп жатады. Айталық, іздеу құтқару шараларын жүргіземіз. Ұлттық қауіпсіздік комитетінің шекара қызметімен тығыз қарым-қатынас орнаттық. Себебі кейде өзара әрекеттестік операцияларын орындаймыз. Сондай-ақ министрліктен түсетін басқа да тапсырмаларды жүзеге асырамыз. Әскери теңіз күштері құрылғалы бері оны дамытып жетілдіру шаралары арнайы жоспарға сәйкес бірнеше бағыттар бойынша жүргізілді. Жүргізіліп те келеді. Негізгілеріне тоқтала кетейік. Біріншіден кадр дайындауға баса мән беріледі. Ал екінші бағыт бойынша заманға сай техникамен және қару-жарақпен жабдықтау көзделген. Қуантарлығы сол, осы жоспар еш кедергісіз іске асырылып келеді. Бұл әскери құрылымда бүгінгі таңда шетелден білім алғандар мен тәжірибесі мол білікті мамандар қызмет атқаруда. Техника жағынан да ешкімге дес бермейміз. Левую машину мало надо, больше назад, правый стоп. В настоящее время военно-морские силы, я считаю, что будем считать, что әскери теңіз күштері бүгінде екі аяғына нық тұрды деп айтсақ артық емес. Бұл сөзімізге дәлел ретінде көптеген ірі жарыстардағы жетістіктерімізді келтірсек болады. 2014-15 жылдары қарулы күштердің ішіндегі үздік атандық. Ресей Федерациясы ұйымдастыратын теңіз биатлоны сайысында да жоғары көрсеткіштерге жеттік. Мировой масштаб Российской Федерации это морской биатлон. Қолбасшылықтың жоба жоспарына үңілсек, әскери теңіз күштерін көлемі жағынан орынсыз кеңейте беру көзделмеген екен. Бұл ойларын олар ешқашан жасырған емес. Себебі мұхиттар мен ірі теңіздерде флот құрып отырған мемлекеттермен салыстыра қарағанда біздің акватория кішкентай саналады. Сондықтан күштік құрылым да соған сай болуы тиіс. Одан гөрі армияның жауынгерлік айдыны мен жеке құрамның әскери дағдыларына көңіл бөлген жөн. Сырттан төнер қауіпке тегеурінді тосқауыл қою үшін техникалық жабдықталуына да назар салған абзал. Наши военнослужащие проходят обучение. Біздің әскери қызметкерлер басқа елдерде білім алып, тәжірибе алмасып жүр. Мәселен, АҚШ, Корея елдеріне жиі барады. Сол мемлекеттердің қолбасшылықтары біздің теңізшілердің даярлықтарын өте жоғары бағалайды. Бұл біз үшін үлкен көрсеткіш. Біздің деңгейіміздің өскендігінің белгісі. Әлі де өрісімізді кеңейте береміз. Ақтау қаласының 4-ші шағын ауданында 1996 жылғы тамыздың 17-ші жұлдызында әскери теңіз күштерінің туы алғаш рет көтерілді.
Жібек матадан тігілетін тік төрт бұрышты тудың ұзындығы 2, ал ені 1 метрді құрайды. Жалау негізінен симметриялы бөлінген ақ және көк түстерден тұрады. Ал сәуле шашқан күн мен қанатын жайған қыран құстың бейнесі мемлекеттік тудан алынған. Матаның жоғарғы бұрышында зәкір мен жұлдыз бедерленген. Закладываются новые корабли, получается новая техника, вооружение. Қазір жаңа кемелер сатып алып жатырмыз. Қару-жарақ, әскери техникалар мен жабдықтау жұмыстары жүргізілуде. Мәселен, биыл Ресей зауытында құрастырылған минатралдық кеме қолданысқа енгізбекпіз. Зенит Орал зауытында жаңа зымыран артиллериялық кемесі бізге де арнайы құрастырылып жатыр. 2017 жылы дайын болады. Сондай-ақ арнайы мақсаттағы бөлімшеге лашын дейтін катер берілді. Проекта Лашин. Техника демекші. Әскери теңіз күштерінде ерекше бір КамАЗ бар. Оның ішінде орналасқан радиолокациялық технологияның көмегімен 80 километрге дейінгі қашықтықтағы нысананы бақылап отыруға болады. 2013 жылы қолданысқа берілді. Теңіз, берег 01, прием. Теңіз на приеме. В моем секторе обнаружен 9 целей. Передаю координаты. Әскери теңіз күштері байланыс және бақылау жүйесінің құрамдас бөлігі саналады. Каспийдің қазақстандық секторындағы су асты және су үсті ахуалды жіті қадағалап, қыбыр еткен қимылға дейін экраннан көруге болады. Теңіз шекарасын күзетуде таптырмас техника десек, асыра айтқандық емес. Мобильная станция наблюдения предназначена для поиска. Жылжымалы бақылау станциясы нысаналарды іздестіруге саралауға арналған. Сонымен қатар командалық пунктіге ақпаратты жөнелтуге болады. Теңізде жүзу кезіндегі қауіпсіздікті қамтамасыз етіп, құтқару шараларын ұйымдастыруға септігін тигізеді. Обеспечение безопасности мореплавания и организация спасения терпящих бедствия на море. Теңізшілердің әлеуметтік жағдайы да басшылықтың назарынан тыс қалған емес. Әскери қызметкерлер үшін бұл өте маңызды. Себебі әр қайсысының отбасы бар. Бірақ қызмет бабына сәйкес кейде айлап кездеспейтін кездер болады. Сонда үйдегі балашаға көздері жаутаңдап әкесін күтіп отырады. Ал егер өз үйің болмай жалғалатын болсаң тіпті қиын. Кемешінің де уайымы көбейеді, отбасы да алаңдаулы күйде жүреді. Осыны болдырмас үшін теңізшілерді үймен қамтамасыз етсе игі. Етсе дейміз-ау, істеліп те жатыр. Жанұялармен жұмыс жасау көңіл аударамыз қазір. Осы жақында мына қорғаныс министр өзі барып, Ақтау гарнизонында 100 пәтерлік общежитие тапсырды. Мана әскерлерге берді. Соны қазір неткенде, оны сіздер нанастыр, нанбайсыздар. Ақтау гарнизонында мына өзінің ақшасына жалдап алып жатқан, үй алып жатқан әскери қызметкер қалған жоқ. Неге десең, біздің елбасымыз қорғаныс министрге сол жағына көп мана көңіл аударылады. Айта кету керек, әскери теңіз күштерінің базасы да, бөлімі де, оқу орталығы да Ақтау қаласының өз басында. Ал кемелер айлағы Түпқараған ауданына қарасты Баутина елді мекенінде орналасқан. Сондықтан аталмыш аудан әкімдігімен әскери теңіз күштері өзара етене араласады. Бірінің керегін бірі тауып, жәрдем жасап қолғабыс етеді. Екеуара өткізетін мәдени танымдық іс-шаралары да жетерлік. Әскери теңіз күштерімен біз іс-шаралар жүргізіп тұрамыз. Патриоттық бағытында балаларды жас ұрпақты тәрбиелеу бағытында біз олармен етене мысалы кемелерге апаруға, оларды көрсетіп, және сол бағытқа мысалы жас қырандарымызды, жас ұландарымызды ертеңгі күні әскер қорғайтын, елімізді қорғайтын, әскер санатына баратын азаматтарды апарып, осы елдің қорғап тұрған әскери теңіз күшінің басымен таныстыру мәселелерінде біздер жолға қойылған. Тәуелсіздігін қайта жариялағанына 25 жыл толып отырған қазақ елінің армиясы айбынды. Оның ішінде әскери теңіз күштерінің қарқыны қатайып, екпіні үдеп көледі. Сондықтан теңіз асты байлығымыз бен Каспийдің бізге тиесілі секторына ешкім зиянын тигізе алмайтынына сенім мол.